Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Барша мақтау Раббымыз Аллах Тағала болсын. Аллахтан игілігі мен сәлемі сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммедке болсын. Соңынан ерген барша үмбетке болсын. Енді Аллах Тағаланың берген жанның бір күні кеудені шығатыны рас. Аллахтың алдына баратынымыз рас. Бірақ енді бұл өмір сүргендегі өзі мақсат. Ертең кім осы өмір сүргеннен кейін жәннатқа кіруге лайықты болған болатын болса, онда өмірінің мәні бары болған болады. Кімнің өмірі біткеннен кейін ол жәннатқа лайықты болмай қалса, онда өмірінің бүкілі мәнсіз өткен болып есептелінеді екен. Сөздердің ең жақсы Аллахтың сөзі, жолдардың ең жақсы Аллахтың елшісінің жолы. Бүгінгі тоқталатын аятымыз сол Бақара сүресінің 119 аяты екен. Ол аятта Аллах Тағала былай деп айтқан екен: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Инна арсалнака бил хаққи башира ва назира ва ла тусалу ан асхабил жахим. Инна расында біз арсалнака жібердік сені. Жібердік сені деп пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям айтып жатыр. Бил хаққи ақиқатпенен. Башира сүйіншілеуші ретінде, ва назира ескертуші ретінде деп. Яғни бірінші бұл жерде өзі біз көбінесе Құранда байқаған кезде жиі келетін сұрақтың бірі, көпшілік осы Құранда неге Аллах Тағала біз деп айтылады, неге көпше түрмен келеді деп сұрақ қойылады. Енді бұл араб тілінің грамматикасында сиғату тағзим деп аталады. Сондай бір ұлықтықты білдіретін жаңағы сөз табы екен. Бұл жердегі сонда біз деп атқаны ұлы Алла Тағала, ұлы болған Аллах Тағала деген мағына береді екен. Құрметті, ұлылықты көрсету үшін. Арсалнака жібердік сені деп пайғамбарға айтып жатыр. Яғни Мұхаммед ибн Абдуллахтың ұлы Мұхаммед Аллах тарапынан келген пайғамбар, елші болып табылады екен. Және қандай мақсатпен жіберген екен? Немен жіберген екен? Бил хаққи, ақиқатпен дейді. Осы жердегі ақиқатпен дегенді Абдулла ибн Аббас, Аллах күсінен разы болсын, бұл жердегі ақиқат Әл-Құран, Құран деп айтады. Яғни сені Құранмен жібердік деген мағына береді. Енді Ибн Кайсан атты тәфсірлеуші кісі айтады, бил ислам, сені сондай исламмен жібердік дейді. Бұлар біріне қарама-қайшы дүние емес екен. Өйткені сол исламды біз осы Құран арқылы үйренетін болып табылады екенбіз. Бұл жаңағы кей кезде табиғиндардан, сахабалардан бір аятқа байланысты бірнеше тәфсірдің келуі, оны ихтилафу танаууин деп келеді екен. Әр түрлілік деп келеді екен. Қарама қайшылық емес, әр түрлілік. Яғни бірінің мағынасын аша түсетін болып табылады екен. Бұл жердегі енді біз сені ақиқатпен жібердік дегендегі, осы жерде бил хақ, ақиқатпенен дегенде екі мағына береді дейді тәфсір ғалымдары. Біріншісі ирсалука хаққун, сенің келгендігің, сенің елші екендігің ақиқат. Иә, ол рас. Сол үшін мұсылман болу үшін жаңағы Аллахтың бір ғана өзі құлшылыққа лайықты екенін мойындағаннан кейін, екіншісі Мұхаммед Расулла, Мұхаммед Аллахтың елшісі деген мойындау керек. Ол кісінің Аллахтан келгені ақиқат екен. Және бір мағынасы бар. Ама урсилта бихи хаққун, сенің жіберілген нәрсең ақиқат. Яғни сен ақиқат нәрсемен келдің. Бірінші сенің келгенің ақиқат, одан кейінгісі сен ақиқатпен келдің, хақ дінмен келдің, Құранмен келдің, исламмен келдің деген мағына береді екен. Бұл екі мағынада шынымен де рас болып табылады. Енді пайғамбарымыз қандай не мақсаты келген екен? Башира сүйіншілеуші, ва назира ескертуші. Енді сүйіншілеуші араб тілінде башир деп келеді, түбірі башара сөзінен шыққан. Ол дегеніміз жаңағы араб тілінде ихбар бима юсир, адамды қуантатын нәрсені хабарлау деп келеді екен. Назир ескертуші. Бұл енді ескерту дегеніміз арабтың тілінде алатын болсақ, ол әл-и'ламу бима юхавиф, адамды қорқытатын нәрсемен хабар беру болып табылады екен. Пайғамбарымыз сүйіншілеуші ретінде келді, Аллахқа бойсынғандарды, өзіне бойсынғандарды. Және ескертуші ретінде келді, Аллахқа жаңағы елшісіне бой ұсынбағандарды. Пайғамбарымыз сүйіншілеуші ретінде келді, кімде-кім Аллах Тағаланың хақтығын мойындап, бір өзіне сыйынып, құлшылығын түгендейтін болмаса, жәннатқа кіретіндігімен сүйіншіледі. Ал енді кімде-кім Аллахқа серік қосып,
оның бұйрығын орындамайтын болмаса, оның тозаққа түсетіндігін хабарлап ескерткен болады. Сонымен қатар пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам кімде-кім Аллахқа иман келтіретін болса, оның пайғамбардың соңынан жүретін болатын болса, екі дүниеде бақытқа жететіндігін айтып сүйіншілеген болатын. Ал кімде-кім Аллах Тағалаға қарсы келіп, оның пайғамбарының жолымен жүрмейтін болатын болса, екі дүниеде бақытсызға душар болатынын айтып ескерткен болатын. Міне сол үшін пайғамбарымыз сүйіншілеуші және ескертуші болып табылады екен. Жалпы өзі Құран, ислам екі нәрседен тұрады: бұйрық және тыйым. Аллах Тағала Құранда бір нәрсеге бұйырды, Аллах Тағала Құранда бір нәрседен тыйды. Аллах Тағала Құранда бір ғана өзіне сыйынуға бұйырды, Аллах Тағала Құранда өзіне ортақ қосудан, серік қосудан тыйды. Яғни Аллахтың қатарында пайғамбар бола ма, әулие бола ма, аруақ бола ма, оған сыйынудан тыйған болатын. Аллах Тағала Құранда намаз оқуға бұйырды. Аллах Тағала Құранда күнә жасаудан тыйды. Аллах Тағала Құран аяттарында кәдімгідей адал некеге тұруға бұйырды. Құран аяттарында зинадан тыйған болып табылатын. Аллах Тағала Құран аяттарында бізге халал болған, таза болған тағамдарды ішіп жеуге бұйырды. Және Аллах Тағала Құран аяттарында харам болған доңыздың еті сияқты, арақ сияқты нәрселерден тыйды. Сондықтан Құран бұйрықтар мен тыйымдардан тұрады екен. Енді кімде-кім сол Аллахтың бұйрықтарын шамасы келгенше орындап, тыйымдарынан шамасы келгенше тыйылатын болса, онда ол адамға сүйінші бар. Және ол сүйіншіні Аллахтың елшісі пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам жеткізеді екен. Ал енді кімде-кім Аллах Тағаланың бұйрықтарын орындамай, тыйымдарынан тыйылмаса, онда оған ескерту бар. Оны қатты бір азап болатындығымен. Және ол ескертуді де Аллахтың елшісі пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам жеткізіп отыр екен. Сол үшін бұл адам баласы бір нәрсені естен шығармау керек. Біздің өмірге келгеніміз рас. Аллах Тағала бізді жаратты. Көптеген жаратылысының ішінде адам қылып құрметтеді. Және адам бұл құрметтегеннен кейін, Аллах Тағала бізді жер бетіне жібергеннен кейін бекерге қалдырып қоймай, өзінің пайғамбарларын жіберді. Пайғамбарлар арқылы кітаптарын түсірді. Міне сол адам сұрақ қою керек: пайғамбар не үшін келді өзі? Кітаптар не үшін түсті? Маған қаншалықты қатысы бар? Яғни адамды Аллахтан артық ешкім қамын ойламайды ғой. Әке-шешең қамыңды ойлайды, әке-шеше баланың қамын ойлайды. Қамын ойлағаннан кейін оған ақыл кеңес береді, оған жол сілтейді. Ал Аллах Тағаланың құлдарының қамын ойлауы ол өте жоғары дәрежеде. Сол үшін ол құлдарына жол сілтеген, оған Құран аяттарында бұрыс пен дұрысты ажыратуға мүмкіндік берген. Сол үшін адам баласы Аллахтан Құран келген, ол жай Құран емес қой, оқи беретін. Ол Аллахтың ол нақты заң, екінді бақытты қылатын. Сол сияқты Аллах Тағаладан пайғамбар келді. Ол бүкіл өмірін осы адамзат баласын бақытты болу үшін арнады. Олардан келген бөтен сөздерге, өтірік сөздерге, ғайбат сөздерге шыдады, сабырлық қылды. Барынша шыны дінді жеткізуге тырысты. Міне сол осы адам баласы ойлану керек. Құранда келген кітап бар екен, Құран дейтін. Оның алдағы міндетім не? Пайғамбар келген екен, не нәрсеге үйретті, неден тыйды екен деген сияқты адамды сұрақ мазалау керек, егер ол Алланы таныған пенде болса. Енді Құранның бұл жаңағы аяттың 119 аятының соңында келеді: "Уәлә тусәлу ан асхабил жахим." Сен жахимға түскендерден, түсушілер жайында сұралмайсың. Жахим бұл дозақтың бір аты. Дозақтың өзі Құранда бірнеше аттары келеді: Саир, Жахим, Жаханнам деген. Соның бір аты Жахим, яғни отының ыстығы өте жоғары деген мағына береді екен, Алла сақтасын. Болмаса шоқтың үстіндегі шоқ, оттың үстіндегі от деген мағына береді екен. Яғни Алла Құранда айтты, дозаққа, жахимға түсушілерден сен сұралмайсың дейді. Бұл аяттан шығатын қорытынды пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи вассаламның міндеті жеткізу екен. Құранда келген сияқты: "Фаиннама алейкал балаг", сенің міндетің жеткізу, "Ва алейнал хисаб", біздің міндетіміз есеп алу дейді. Ал енді кімде-кім сол Аллахтың жеткізгеннен кейін, соның Аллахтың елшісі жеткізгеннен кейін орындамаса, сол орындамаған үшін дозаққа түсіп кететін болмаса, ол үшін пайғамбар жауап бермейді екен. "Уәлә тусәл ан асхабил жахим", дозаққалардан сен сұралмайсың деген мағынасы сол екен. Пайғамбарымыз уағыз айтты. Қабылдағандар болды, қабылдамағандар болды. Пайғамбарымыздан кейін пайғамбарымыздың мирасқорлар болған дін иелері, діннен діни білімі бар ғалымдар да осы
жаңағы пайғамбардың айтқан өсиетін Құрандағы аяттар елге жеткізуде. Пайғамбарды тыңдамағандар бар болған сияқты, оларды тыңдамағандар бар болып қалуы мүмкін. Пайғамбарларды менсінбегендер бар болған сияқты, пайғамбар мирасқорлар ғалымдарды менсінбейтіндер бар болып қалуы мүмкін. Пайғамбардың соңынан ергендер болған сияқты, ол ғалымдардың да сөзін тыңдайтын, қабылдайтындар да болады екен. Енді осы Құрандағы нәрсені орындамағаннан кейін, ертең бұл өмірден өткеннен кейін адамдар екі топқа бөлінеді. Иннал абрара лафи наим, жақсылар жәннатта, ва иннал фуджара лафи жахим. Ал күнәһарлар, қылмыскерлер дозақта дейді. Мына сол дозаққа түскен адамдар жайында сен сұра алмайсың дейді. Тура сол сияқты бұдан шығатын қорытынды пайғамбарымыздың міндеті жеткізу. Бірақ оны жеткізгеннен кейін қабылдай ма адамдар, қабылдамай ма, ол үшін жауап бермейді пайғамбар. Пайғамбар сосын бір Аллахқа ғана құлшылық етіңдер деді. Одан кейін біреу серік қосатын болса, ол үшін пайғамбар жауап бермейді. Пайғамбар Мұхаммед намаз оқуға бұйырды. Егер біреу намаз оқымай жүрген болатын болса, ол үшін пайғамбар жауап бермейді. Тура сол сияқты пайғамбар мирасқорлары да адамдарға бір Аллахқа сүйену керектігін, пайғамбар соны еру керектігін түсіндіру керек. Олардікі міндеті жеткізу олардікі де. Бірақ оларды біреу тыңдамаса, жаңағы олар айтқан істемесе, ол үшін ғалымдар да жауап бермейді екен. Есепті алатын Аллах тағала болып табылады екен. Аллахтан барып есеп береді. Адамдар. Сол үшін бұл жердегі біліп отырғанымыз ертең біреудің дозаққа түсетіндігі. Осы жердегі аятта «Уала тус'алу асхабил жахим» дегенде өзімді қырағат деп қояды. Кейбір кішкене ілімді сәл хабар барлар үшін сәл қосымша хабарлама беріп кетейік. «Уала тус'ал» бір оқылуы бар, сұралмайсың. Және бір не бар? «Уала тас'ал» сұрама деген жерде бар екен. Яғни дозаққа түсушілер жайында сұрама деген мағына. Пайғамбар айтып жатыр. Бір мағынасы, енді дозаққа түсушілер жайында сұрама. Бұл деген сөз, яғни дозаққа түсетіндердің азаптары өте қатты, оның қандай азап екен адамдар білсе шыдай алмайды оны. Сезінсе зәрелер ұшып кететін еді. Сен де дозақта адамдар қандай күй кешетінін, қандай азап көретінін сұрама, жағдайлары қиын деген мағынада үркіту мағынасында айтылатын және бір түр бар екен. Енді Аллах Тағала біздерге әрқашан ақиқатты ақиқат қылып көруді, оған еруді, өтірікті өтірік қылып көрудің сақтауын нәсіп етсін. Аллах Тағала пайғамбарын жіберді, кітабын түсірді. Енді біздің міндетіміз атқару. Өйткені Аллахтың алдына барамыз, есеп береміз. Сол кезде жіберген елшіме не деп жауап бердіңдер деген сұрақ болады екен. Сол күнге дайын болуды Аллах Тағала баршамызға нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк. Астағфирука ва атубу илейк.